Қайырлы кеш ардақты ағайын. Алматы телеарнасында жасыратыны жоқ бағдарламасы және мен Расул Жұмалы. Ағымдағы 2013 жылы Қазақстан өз егемендігінің 22 жылына аяқ басты. Осы мерзім ішінде бірқатар істер тындырылды, атқарылды, бірақ көптеген мәселелер әлі де өз шешімін күтуде. Оның ішінде қазақ тілінің мемлекеттік мәртебесі, жалпы ұлттық идея, ұлттық құндылықтар, басқа да келелі мәселелер. Осы және басқа да маңызды тақырыптар төңірегінде біз бүгін студия қонағы, белгілі саясаттанушы, ұлт тағдыры қозғалысының төрағасы, қоғамдық қайраткер Дос Көшім мырзамен талқылаймыз. Қош келдіңіз. Сау болыңыз. Алғашқы сұрақты мен кішкене алыстан бастасам, бүгінгі күнгі мынау саясаткерлер, оппозиционерлер арасында өзіңіз жасты болсаңыз, осы өте ауыр дер едім, жауапкершілігі мол, кей кездері тіпті қауіп қатері бар саланы қалай таңдадыңыз, оны таңдауға не түрткі болды? Жас дегеніңе рахмет әуел. Иә, қателеспесем, сол 80-ші жылдардың аяғынан айналысып келе жатсыз. Иә, жалпы ұмытпасам 88-ші жылы біз бастадық. Жаңағы сол уақытта алдымызға қойған мәселеміз жаңа мемлекет тілді, қазақ тілі қыламыз деп ол уақытта барлығында да мемлекет тілі өздерінің сол республиканың тілдері бола бастады. Сол уақытта біз жұмысымызды бастадық. Ал шындығында қоғамдық саяси жұмысқа менің ойымша маған түрткі болған екі мәселе сияқты да, енді әрине көп нәрсе түрткі болады ғой, бәрі жиналып келіп бір уақытта шығады. Дегенмен бір қозғаушы күш болған. Бұның біріншісі менің шешемнің әңгімесі. Бір рет келген уақыттарда Қызылордадан келіп дүкенге барып келді де, сосын маған айтты, балам не істеп жүрсің деп. Мен не істеп жүрген институтта сабақ беріп жүрмін деп жаңағы көкірегімді алғанмын ғой. Сол уақытта айтты, мен бүгін дүкенге барып едім, мен қазақша сөйлеп едім, маған говори человеческим языком деп айтты. Сен не істеп жүрсің балам деді. Шешемнің мінезі өте тік тұғын, жаңағы шыншыл тұғын. Ол кісі ұлтшылда болу керек соған қараған уақыттарда. Сол уақытта жерге кіріп кете жаздадым. Шынымен оны күнде көріп жүргеннен кейін барып бізге бәрібір сияқты. Бірақ сол уақыттарда мүмкін жаңағы бір ұлттық менің бір пернемді шешем қозғаған сияқты сол уақытта. Сол әлі күнге дейін менің есімде қалды. Сен не бітіріп жүрсің деген. Біз сонда қазақ тілі малдың тілі ма? Говори не человеческим языком деген сөзін. Екінші мәселе 86 жылғы желтоқсаннан кейін 87 жылы ұмытпасам маусым айында Қайрат Рысқұлбекті соттады. Өлім жазасын берген. Оның алдында мен сол прокуратурада бір екі істі аударуға қатысқан, мен аудармашы қылып шақырды, мен әуелі оның ісінің бәрін аударып бердім, одан кейін барып сотқа тілмәш қылып қойды. Ол уақытта бас тарта алмайсың, жоғарыдан бұйрық айтады. Сонымен ұмытпасам 20 шақты күн мен сол жерде тілмәш болдым. Сотталған 5 жігіт негізінен солардың ішіндегі 2-3 адамның сөзін аударуға тура келді. Сол уақытта мен әділетсіздік деген не екенін жалпы қоғамның екенін түсінген сияқтымын да. Сол маған тағы бір қозғау болды да, сол келесі жылы мен жаңағы саяси қоғамдық жұмысқа басым тығып алдым. Сол заманнан бері көптеген игі бастамалардың басы қасында жүрсіз, өзіңіз кейбіреуіне жетекшілік етесіз. Соның бірі нау ұлт тағдыры қозғалысы. Өзіңіз төраға болып табылатын. Бұл қозғалыстың жұмысы, істеп жатқан әрекеттері жайлы біреу хабардар, біреудің мағлұматтары тапшы болса керек. Сол жайында, соның бүгінгі тыныс-тіршілігі, әрекеттер жайында әңгімелеп өтсеңіз. Соңғы 2 жылда біздің бағытымыз, нақты жұмысымыздың бағыты бұл солтүстік және шығыс облыстар. Біздің адамдардың түсінігін нетіп айту үшін орыс тілді аймақтар дейік та. Орыс тілді аймақ бұл 6 облыс. Негізгі облысы бұл Петропавл мен Қостанай, екінші орында Өскемен мен Павлодар, үшінші орында Ақмола мен Қарағанды. Осы 6 облыстағы қазақ мектептерінің жағдайы, қазақ тілінің жағдайы, ономастиканың жағдайы, сосын сол жердегі ұлтшылдардың бір басын қосатын жер. Осыған байланысты біз 3-4 өзіміздің жоспарымыз бар да. Бұның біреуі сол жердегі ұлт тағдыры пікірталас клубтары бар. Осы облыстардың бәрінде айына кем дегенде белгілі бір мәселені талқылап тұрады. Бұл біздің құрылымдардың жұмысы. Екінші мәселеміз былтырдан бастап қазақ мектептерінің жағдайы және сол қазақ мектептерге балаларыңды беріңдер деп үндеу жұмыстарын бастадық. Содан кейін бар тағы бір мәселе бұл ономастика мәселесі. Әсіресе сол жақта ономастика мәселесі өте қиын. Бұдан енді біз ұйықтап қалмауымыз керек та. Тез арада бұрынғы отаршылдық кезіндегі және коммунистік идеологияның негізіндегі жасанды түрде айырылып қалған атауларымызды, тарихи атауларымызды қайталап орнына келтіруіміз керек. Бұл әлі күнге дейін менің ойымша қазаққа сүйегіне таңба сияқты да. Әрбір жаңағы атаудың бәрі бізге бір қарғыбау сияқты болып естіледі. Сондықтан осындай 3 мәселе негізінен қазіргі жұмыс істеп жатқанымыз. Тиісінше бірқатар қоғам белсенділері, саясаттанушылар мынау
мисалы Айдоссарым Қазақстанда, Қазақстан телеарнасына шақырылып жатыр. Мемлекеттік насихатты жүргізетін. Қателеспесем, өзіңіз де таяудан бері ұлттық қор, Самұрық-Қазына жанындағы сараптамалық орталыққа шақырылып отырсыз. Осы жағдай сіздің ойыңызша нені білдіреді? Бұны қалай түсінуге болады? Менің ойымша, бұл әрине жақсы мәселе де. Біздің қанша айтып, мәселе көтеріп жүрген мәселемізді, егер билік шет жағын әрқайсысының бір әйтеуір қозғалысқа кіре бастаса да, бірақ мен әлі күнге дейін онша көп сенгім келмейді да, бұл биліктің өзінің ниетімен жасалып жатқанына сенгім келмейді. Олар амалдың жоқтығына жасап жатқан сияқты. Себебі, кеткенде де қазақ бұрын тәуелсіздік алғанда біз 40% болып едік. Қазір енді 70%-ға жақындап қалдық. Сондықтан бәрі қазақтың мәселесі ол айтылады, қойылады, ол жоғалып кетпейді. Қазақтың өзінің қанында ұлтшылдық қасиет бар. Қанша ойбай, мынау жайбасар ғой, би саясатшыл ғой деп айтамыз ғой өзімізді өзіміз. Сынаймыз да өзімізді өзіміз кей уақыттарда қатты айтамыз да, бірақ дегенмен қазақтың қанында ол ұлтшылдық мәселе бар. Сондықтан ұлттық құндылықтарды жаңғырту мәселесі қазақтардың еш уақыттарда, мен ойымша, не дейміз, күн тәртібінен алып тастамайды. Сондықтан билік соны жасауға тура келіп жатыр деп ойлаймын да, кейбір мәселені қолға алған уақыттарда. Негізі бұндай бастамалар уақыт өткен сайын билік тарапынан болып тұрады. 90 жылдарда, 2000 жылдардың басында, анау мысалы НКВД сияқты енді атауы қорқынышты болса да, кезінде ұлттық комиссия болды ғой, немесе өзіңіз мынау парламенттің жанындағы қоғамдық палатаның мүшесі болдыңыз. Бірақ өте жиі былай аты барда заты жоқ осындай аяқсыз қалатын бастамаларға жаңа сенімім онша емес дедіңіз. Десе де осындай шақырулар болып тұрғанда оларға құлақ асу қажет, оларға бір болысу, осында бір оған қатынасу жайында қандай тұрды ұстанасыз? Мен ұстанымым бұл жерде ашық, кез келген шақырылған жерге мен барам. Егер менің пікірім қажет болса, мен пікірімді беремін. Егер талдау жасап, талдауымды берсе, беремін де. Билік шақырса, мен одан еш уақыттарда қашып, ойбай, сендер жамансыңдар, біз жақсымыз дегенді айтқан емеспін де. Билікпен де жұмыс істеуге кез келгенмен дайынмын. Себебі бұл билік біздің билік бәрібір. Бұл Қазақ мемлекетінің билігі деп ойлаймын да. Иә, бүгінгі істеп жатқандары біздің көңілімізден шықпайтын шығар. Біз мүмкін одан да гөрі жоғары мәселені ұсынып жатқан шығармыз. Енді әркімнің көзқарасы әртүрлі ғой. Сондықтан мен өз басым одан еш уақыттарда былай шет қалғым келмейді. Себебі ол жерде сенің айтқаның көбірек жетеді. Тезірек жетеді, халыққа көбірек жайылатын шығар, және соны жүзеге асыратын адамдардың құлағына сол жерде отырып жеткіземіз. Десе де көп нәрсе салыстырымға келгенде бағасын алады ғой. Оның ішінде мынау саяси өмір, қоғамдық өмір, партиялардың дамуы. Осы өткен 20-22 жылдың ішінде біреу келісер, біреу келіспес, менің жеке басымның ойым бір алға жылжудан гөрі мынау саяси өмірді жетілдіруде, партиялардың бәсекелестігі, оның әділ ашық жүруі тұрғысынан бір алға басудан гөрі шегінгендік бар сияқты. 90 жылдардың басымен салыстырғанда бүгінгі 2010 жыл, 13-3 жыл не өзгерді? Қандай үрдістер орын алды? Қандай баға береді? Менің ойымша көп нәрсе өзгере қойған жоқ та, бізде бір декоративті демократия бар да. Башқақтарда сыртқы көрінісі бар да демократиялық институттардың. Демократиялық институттар қоғамда нақты жұмыс істеу керек та, ол кәдімгі көзбен көріп қолмен ұстайтындай сияқты да. Енді демократияның институты көп қой, жай 7-8 деп дейді, біреу 10 шақты дейді. Солардың бәрі бізде нақты қарасаң, менің ойымша нақты жұмыс істеп жатқан өте аз. Мысалы көп жағы көп партиялы парламент дейді да, шындығында да көп партиялы парламент пе? Мен өз басым бұнымен келісу қиын. Бір нелеу сияқты. Мен ойымша бұның бәрінде бір шындығында да объективті себебі бар. Себебі біздер әуелі осы демократия дегеніміз не, демократияның институттары қалай жұмыс істейді дегеніне өткен жоқпыз да ағартудан. Соңғы бір екі аптада біздің байқағып отырғанымыз осы партиялық алаңдағы көптеген жаңа дүниелер. Мысалы Азат пен жалпы ұлттық социал-демократиялық партия ажырап кетті, білесіз. Есесіне көбіне биліктің сөзін сөйлейтін, немесе билікке жақын делік. Руханият пен әділет партиясы бірігет деген түрлі жорамал әңгімелер бар. Жекелеген қоғам белсенділері, мысалы Мұхтар Тайжан, Қасым Аманжол, жаңа ұлттық нақыштағы саяси партия құрамыз деген бір ойларын айтып жүр. Бұл нені білдіреді сіздің ойыңызша? Біріншіден, және кейбір сарапшылардың пікірінше бұл үйреншікті болып кеткен кезектен тыс жаңа парламенттік сайлаулардың алды деп ойлайсыз ба?
Мүмкін ол да болуы мүмкін де. Дегенмен, менің ойымша бұның бәрі нақты жұмыс жоқ кездердегі бір, не дейміз, бір өзгерістер болу керек сияқты, адам тоқтап қалмайтын сияқты қоғам. Сондықтан біресе үйленеді, біресе ажырасады, бірін-бірі біресе жамандайды, біресе жақсылайды, біресе біз бір жағадан жең, бір жерден қол шығарамыз деген сияқты әңгімелер айтады да. Бірақ олардың нақты сол қоғамға беру, әйтпесе саяси аренадағы күрестерімен көріп отырған жоқпын, партиялардың бәсекелестіктерін көріп отырған жоқпыз. Ал мынау екі жас жігіттің ұлттық партия құрамыз деген болса, біріншіден конституция бойынша өзің де білесің, оған рұқсат етпейді. Ондай мәселе алғаш рет бір қадам жасалған, халық ұрқы деген партияны Мұхтар Шаханов бастап, өзіміз араласып құрамыз дедік. Билік оны құрдырмады, белгілі мәселе. Сондықтан бұл да әлі де болса, не дейміз, нақты мәселе емес те. Ұлтты біріктіруші санаулы алғышарттардың ішіндегі ең негізгісі тіл болып табылатын қазақ тілі осындай жағдайға әлі жете қойған жоқ. Түрлі себептер келтіріледі, бірақ жеке сіздің ойыңызша ең негізгі кедергілер неде? Негізгі кедергі биліктің ниетінде. Билікте отырған адамдардың қазақ тіліне деген ниеті осы. Онда ниет жоқ. Ниет жоқ. Ниет жоқ. Сондықтан жаңа әртүрлі ойын ойнайтын шығар, бірдеме жасаймыз деп айтатын шығар, теледидардан жақсы сөйлеп өздерінің бала шағаларын орыс мектебінде беретін шығар. Қысқасы бұл жерде жаңа екіжүзділік қой, осындай да бар, бәрі де бар. Былайша айтқанда, бірақ нәрсе билікте ниет жоқ. Себебі оның да себебі бұл жерде нақты не дейді, өздерінің жеке бастарының қамын ойлайды да бұл жерде. Халықтың болашағы ұлттың болашағы емес. Себебі егер шындығында да қазақ тілі орыс тілінің деңгейіне көтерілсе, мен асып кетті деп айтпай қояйын, көтерілсе дәл сондай қызмет ететіндей болса қоғамның барлық саласында, ол уақытта қазіргі кездердегі жаңағы біздің жоғарыда жүрген адамдардың 80% жұмыссыз қалу керек. Олардың балдарының 90% жұмыссыз қалу керек орыс мектебінде оқыған. Олардың жаңағы Швейцарияда, Англияда жатқан немерелері 100% жұмыссыз қалу керек. Сондықтан олар қазақ тіліне қарсы қолына қос ауыз мылтық алып көшеге шығып күресуге дайын деп ойлаймын. Мүмкін қаттырақ айтатын шығармын, оны көріп отырмыз осы 20 жылдың ішінде. Бірақ бұл ата заңды, конституцияны мойындамау, оны аяққа басу болып табылмай ма сәт білгенде? Жоқ, бұл жерде олар заңды әдейі солай солқылдақ қып жасап қойды да. Егер заң нақты болатын болса, белгілі бір жаңағы заң жүзеге асырғанда жауаптылық нақты болатын болса, ол жауапкершілікті бәріміз білсек, Латвияның заңында мысалы мынандай нәрсені жасамасаң, онда мұншама ақша айып төлейсің деген сияқты бар ғой. Бізде оның біреуі де жоқ. Бізде буалдыр, қос тілділік па, бір тілділік па, белгісіз. Қазақ тілі мемлекеттік тіл, орыс тілі қазақ тілімен бірдей қолданылады деген сөздің қажетіне ондай жазбаймын. Қазақстанда екі тіл бар, екі мемлекеттік тіл бар деп. Біз өзімізді өзіміз алдаймыз да, халық оның бәрін түсініп отыр, көріп отыр. Сол оларға үлкен не? Жаңағы мен айтып отырған биліктегі топтарға үлкен бір қолдауда. Иә, былай ғой, бірақ конституцияда бірге деп жазған, сондықтан бірге бола берейік енді, қайтеміз деген сияқты нәрсе. Сондықтан олар өздерінің ақталуын алдын ала дайындап қойды да, заң жүзінде дайындап қойды. Жоқ, бұның өзі менің ойымша қалай болғанда, тіпті заң жүзінде, юриспруденция тілінде де бұның өзі жеткіліксіз. Себебі конституцияда қазақ тілімен бірге орыс тілі жүреді деген, қазақ тілін білмеу керек дегенді меңземейді ғой, иә? Тіл мәселесі дегенде биліктің жақыннан бері көтерген тағы бір бастамасы бұл латын қарпіне, латын әліпбиіне өту. Қателеспесем, 2025 жылға дейін. Бұл ұсыныс қазақ тілін дамыту, қазақ тілін насихаттау тұрғысынан қабылданды деген мәселелер айтылды түсіндірме ретінде. Десе де осы қазақ белсенділері, ұлт жанашырлары тарапынан түрлі пікірлер пайда болды. Біреу қолдап шықты, енді біреулері кішкене асығыстықтың қажеті жоқ дегенді алға тартты. Сіздің ойыңыз, сіздің ұстанымыңыз латын әліпбиіне қатысты? Былай да, латын әліпбиіне көшуді мен толық қолдайтын адам біреумін, бірақ осы 5 жылда, 10 жылда көшудің, ол реформа жасаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Себебі біз әуелі бүкіл қоғам қазақ тілін толық игеріп, бәріміз қазақ тілді мемлекет болып, мемлекет тіл бүкіл қоғамдық салада жұмыс істейтін деңгейге жеткеннен кейін реформа жасалу керек. Себебі бұл реформаны бір, бұл да бір биліктің айласы сияқты болып естіледі маған. Себебі ертең осы да бір үлкен сылтау болады да, қазақ тілін талап етуге, мемлекет тілдің жұмыс істеуіне үлкен бір сылтау болайын деп отыр. Ойбай, мынау реформа ғой, өзіміздің жаңағы тілдік реформамызды бәріміз түрейік. Орыс тілдері айтады, біз өзіміз анау кириллицаға бірімізге біріміз ұқсас еді, сонымен қазақ тілін жақсы үйреніп келе жатыр едік, мынау тағы бәле болды ғой, бәрі алып тасталды деген мәселе. Сондықтан бұл үлкен бір не дейді жаңағы ойынға да алып келетін сияқты. Сондықтан менің өз ойымша реформа әуелі барлық мемлекет қазақ тіліне өтіп, қазақ тілі туралы біз сөз қозғамайтындай болып, қазақ тілі барлық жерде жұмысын нақты жұмыс істеп, орыс тілін ысырып тастайтын деңгейге жеткен уақытта біз реформа жасауымыз керек. Біздегі биліктің тұтас етіп отырған немесе біріктіріп отырған құндылықтар бар ма? Болса,
Ол халқы қандай құндылықтар? Мен ойымша ондай құндылықтар жоқ. Билікті біріктіретін, биліктің адамдарын біріктіретін құндылықтар біреу ақ. Бұл не дейміз? Өздерінің өмірлерінің бір екені. Бұлайшықтарда қауіп төнсе өздерінің бәріне бірге қауіп төнеді. Жақсы болса өздерінің бәріне. Бұл корпоративті билік сияқты да маған. Корпоративті да бұл өздерінің жансақтау амалы бәрінің бірігуі негізінен. Бұл мемлекеттің болашағы үшін бірігуді мен өз басым көріп тұрған жоқ. Мемлекеттің бармайтын жағдай. Бұл уақытша жағдай міндетті түрде. Шындығында не дейді жаңағы саясаттанушылар жақсы біледі. Тоталитарлық жүйеден бірден демократиялық жүйеге көше алмайды еш нәрсе. Тек қана мүмкін Чехияға ғана көшкен шығар деп айтамыз. Негізінен арасында авторитарлық жүйеде болады уақытша. Соған көшкенге дейін. Бізде қазір авторитарлық жүйе. Сондықтан авторитарлық жүйеде бәрі де бір адамның қасына топтасу, сол адам айтқан алғыс, қара деген қарғыс сияқты болған мәселеде. Әсіресе біздегі қазір соңғы уақытта тағы бір дерт пайда болды. Бұны мен жеке басқа табынушылық, жағымпаздық дерті деймін. Осылардың бәрінің қазіргі біріктіруші фактордың біреуі ең қызығы сол болып отыр. Біздің мынау елдің болашағынан көрі біздің президент деген бірінші орынға шығып отыр да. Бұл мүмкін президент үшін де жақсы шығар. Мүмкін шындығында да не дейміз? Жақсы, адал, әділетті монархия, жәп жақсы сол авторитарлық жүйемен демократияны тез орнатуға болады. Егер ол столды қойып қалып ертеңнен бастап мынандай нәрсе бәрі болсын, мынандай нәрсе сақталсын десе, бәрі ләппай тақсыр дейді ғой. Мүмкін қазіргі кездегі деңгейіміз сол шығар. Бұл жағы өзінің билігі, ал өкінішке орай Қазақстанда биліктің қасында байлық бар екен. Басқа жерлерде мысалы Америкада жаңағы айтқан байлық жаңағы кәсіпкерлер, бизнесмен, миллионерлер олар билікке пысқырып та қарамайды. Өздерінің заңдары бар, өздерінің жұмыстары істейді. Бізде билікке жақындамасаң байлық жоқ. Не соның қасында жүруің керек, не содан ағаң болу керек, не соның ішінде болуың керек. Сондықтан оларды біріктіріп тұрған мәселе билік пен байлықтың бірігуі Қазақстанда. Менің ойымша осы мәселе бұл үлкен минус. Қазақ мемлекетінің болашағы үшін, бүгінгі күн үшін сол арқылы жемқорлықтан бітпейміз. Оны бәріміз мойындап отырмыз. Ең үлкен біздің жауымыз деп. Жақында мынау қаржы министрі Болат Жәмішевтің айтқаны, басқа да шенеуніктердің біздің осы кедендік одақтың аясында алғанымыздан гөрі жоғалғанымыз, ұтқанымыздан гөрі ұтылғанымыз көбірек деп. Сіздің көзқарасыңыз осы кедендік одақтың бүгінгісіне әрине сыни пікірлер көбейіп жатыр, бірақ кейбіреудің ойынша оның ертеңі де бұлыңғыр, бәлкім осылай тоқырап келмеске кетіп қалар дегенде жорамалдар көтерілуде. Сіздің ойыңыз, сіздің болжамыңыз. Бұлай да бұл мәселе екі мәселені бірден айтып кету керек сияқты, осыған тиісті. Бірінші экономикалық мәселе. Мен экономист емеспін, сондықтан бұған мен былайынан нақты жауап бере алмай шығармын, бірақ ол уақытта кедендік одаққа байланысты кәсіпкерлер де басшылар да осындай қауіпті айтқандығын, алаңдаушылық білдіргендігін. Сол екі жылдан кейін барып нақты сандармен, пайыздармен дәлелденіп отыр. Сондықтан бұл жағын былай бар. Екінші, біздің ол уақыттарда қарсы шыққан, әлі күнге дейін біздің пікіріміздің бұған қарсылығы бұл саяси астары. Себебі кедендік одақ болсын, евразиялық одақ болсын, бұның бәрі экономикалық негізде деп алғанмен бұның астарында үлкен саяси мақсат жатыр. Бұл саяси мақсат жаңағы жаңадан бір одақтың құрылуы. Бұл одақ Ресейдің жаңағы не дейміз көлеңкесінен негізінен соның өзегі болып Ресей отыратын белгілі да. Енді ойлап қараңызшы, мысалы Путиннің бір тамаша сөзі бар, тырнақшаның ішінде тамаша. Жаңағы кеңес одағының таралуы бұл сол не дейміз, осы біздің ғасырымыздағы ең үлкен катастрофа деп айтатын сөзі бар да. Біз тәуелсіздігімізді алғанымызды кеше тойлап жатырмыз. Қалай осы екі ел бірге алады саяси тұрғыда? Мен осыдан қорқамын ең бастысы. Сондықтан кедендік одақтың осы саяси астары мен үшін басымдылық мәселесі. Иә, біз кедендік одақтан ертең қарармыз, экономистер қарап шығатын да шығармыз, мүмкін өзгертетін шығармыз бір келісімдерді, ондай жағдай жасауға болады да. Бірақ ең жаман нәрсесі жаңағы белгілі бір жаңадан федерациялық тұрма, конфедерациялық түрде ма жаңа бір одақтың, Ресейдің негізіндегі құрылған одақтың шығуы. Бұл біздің кешегі метрополиямыз, біз отарымыз. Сөйтіп отырып біздің психологиямыз ескермей, қазақ халқының психологиясы ескермей. Біз әлі күнге дейін оған көзқарасымыз жақсы емес. Әңгіме көршілердің бәрімен дұрыс болуымыз керек қой. Бірақ менің өз басым мысалы әлі күнге дейін жаңағы Путиннің анандай сөзінен кейін барып, мен олармен бірге отырып дастархандас болғым келмейді. Былайша айтқанда жаңағы нетсек идеомен айтсам. Сондықтан менің ойымша бұл осы екі жағынан да кедендік одақ өзінің тиімсіз екенін көрсеткен сияқты. Алайда дәл қазіргі жағдайда толықтай Ресей демей қояйық, бірақ ресейлік қазіргі басшылық, Кремль, Путин бастаған, бұлар шын мәнісінде әділ интеграцияға дайын емес. Интеграция деп сөз жүзінде айтады да, іс жүзінде меңзеп отырғаны баяғы сол кеңес одағын, Ресейдің билігін қайта жандандыру, қалпына келтіру. Әрине бұл біздің мүддемізге кіріп шықпайды, сондықтан меніңше өте басты маңызды мәселелердің бірі Қазақстанның
Қазақ жерінің егемендігіне, тәуелсіздігіне тікелей әсер ететін осындай халықаралық жобалар болсын, келісімдер болсын, шарттар болсын, олар жаңағыдай асығыс, үсігіс, жабық жағдайда қабылданбауы тиіс. Халықты қоғамдық талқылаудан кейін соның келісімін алып барып қана, бәлкім референдум жақында көтеріліп жүрген мәселе сол арқылы шешілу шарт деп ойлаймын. Енді мен бір жерде бір осы реплика айтып кетіп кеттім. Жалпы референдум сайлау дегенді мен өзім 5 жыл бойы сайлауды бақыладым да. Өз басым сенбеймін. Себебі билік, біздің сайлау жүргізетін адамдар қандай сан бер десең, сондай санды береді. Негізгі сұрақтарымыз біздің аяқталды. Қазір бірер ғана билік сұрақтар. Бұған қысқа нұсқа жауап берсеңіз. Қателіксіз пенде болмайтыны белгілі. Сіздің өміріңіздегі ең үлкен қателік? Өте қиын екен, мен білмеймін де қандай қателік жасағанымызды. Қателік бәрімізде болған шығар. Бірақ менің ойымша ең үлкен қателік емес, ең үлкен өкінішім қателікке де келеді шығар бұл. Сол 24 жыл осы саяси қоғамда өмірде жүрген уақыттарда біз өзімізден кейін келетін жас ұрпақ, жақсы көсемдер, жақсы мысал, не дейміз, саясаткерлер дайындап шығуға көңіл бөлмеппіз. Көп мәселелерді, көп шараларды іске асырдыңыз, бірақ солардың ішінде ең келелісі, ең үлкен жетістігіңіз деп нені білесіз? Оны бірденен әрине еске түсе қоймайды ғой, бірақ енді мысалы ұлт тағдырының жұмысыменен жалғастырып айтқан уақыттарда шаңырақта 25 жігіт соттаған уақытта, соттау басталмай тұрып жігіттерді ұстай бастаған уақытта біз шаңыраққа тірек деген ұйым құрдық. Сонымен жаңағы 9 ай бойы сотта отырып, солардың 21-ін алып шыққанымды мен өзім ойлаймын да. Соған бір менің де үлесімнің болғанына қуанамын. Өзіңізді бақытты адам деп сезінесіз бе? Иә, мен өзімді бақытты адам деп сезінемін. Халқыңызға тілеріңіз? Ұлттық намыстан айырылмау керек, сосын барып өзінің рухын еш уақытта төмендетпей жоғары ұстау керек, бастан сөз асырмау керек. Себебі бүгінгі қазіргі кездегі қазақ елінің жағдайы осындайға келді да. Сондықтан ең бірінші намыс пен рух. Ұлттың намыс, ұлттың рухын еш уақыттарда жібермеу керек. Баларын осылай тәрбиелей білу керек. Қоғам әр уақыттарда өзімнің халқым, өзімнің ұлтым деген уақыттарда үн шығармай қалмау керек та, мен соны тілер едім халыққа. Бізде қонақта болған белгілі қоғам қайраткері, саясаттанушы, саясаткер, ұлт тағдыры қозғаласының төрағасы Дос Көшім. Рахмет сізге. Айтсаң ренжиді, үндемей қалсаң қайта болмайды. Мен меңзеп отырғаным жекелеген лауазым иелерінің төпелетіп беретін кейде тиісті зерттемей, ойластырмай, әсіресе әлеуметтік маңызы бар мәселелерде жаңағыдай бір мәлімдемелер жасауы. Солардың қатарында жақында қоршаған ортаны қорғау министрі Нұрлан Қапар мынандай бір жаңалық ашты. Еліміздегі экологиялық жағдай күрт нашарлап бара жатыр, және оны қалпына келтірудің бірден бір жолы бұл онсыз да жылдан жылға қымбаттап келе жатқан коммуналдық төлемдерді, электр энергиясын, суға, тағысын тағына тарифтерді одан әрі жоғарылату. Осы қит етсе, қандай да бір экономикалық қаржылық түйткіл пайда болса, оның барлығын қарапайым тұрғындардың мойнына іле беруге өз басыммен түбегейлі қарсымын. Бірақ мәселе мынада. Дәл Қазақстанда экологиялық жағдай шын мәнісінде өте ауыр да қиын. Бұл біздің әсіресе мына өнеркәсіп аудандарымызда, Қазақстанның шығысы, тау-кен орындары, орталық Қазақстан, Қарағанды, Жезқазған, Теміртау, көмір, мыс тағысын тағы кен орындары. Қазақстанның батысы тіпті көңіл көншітпейтін жағдай, мәселесі мынау мұнайлы өңірлерде Маңғыстау, Ақтөбе, Орал, Атырау. Жалғыз ғана Маңғыстаудағы Теңізшевройл компаниясының шығарып отырған күкірттен қалдықтары өте улы, зиянды нәрсе, 10 миллион тоннадан асып жығылады. Таза ауада, ашық алаңда жатқан. Бұған кім кінәлі? Қатардағы азаматтар, қарапайым жұрт па, әлде сол қалдықтарды, сол залалды тегізіп жатқан ірі кәсіпорындар ма? Сол кәсіпорындарды игере отырып мыңдаған пайданы көріп отырған компаниялар ма? Немесе соған көз жұма қарап, немесе сөзі өтпейтін бақылаушы мемлекеттік орындар ма? Шетелде бұл мәселелер өте қатқыл шешіледі, жаңағы компанияларға
қоршаған ортаны залалдандырып отырған, оларға айыппұл салынады, белгіленген межеде уақытта жағдайда түзелмейтін болса, мүлде жауып тастайды. Бірақ қарапайым халыққа жаңағыдай салмақ түсірілмейді. Бүгінгі жағдайда қалыптасып отырған осы мәлімдемені өз басым үлкен қателік деп санаймын, және менің ойымша үлкен әділсіздік. Ал сіз қалай ойлайсыз? Бүгінге осы, сау-саламатта болыңыздар, қайырлы түн.